Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ата заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар жобасы бойынша 5 маусымда республикалық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойған болатын. Конституциялық түзетулер азаматтардың сұранысына негізделген және бүкіл қоғамның мүддесі үшін жүзеге асырылмақ. Өзгерістер мен толықтырулардың бәрі өзара байланысты және бір мақсатты көздейді. Осы орайда студиямызға референдумды қоғамдық қолдау бойынша облыстық штабтың мүшесі Гүлбақша Нұрмұқанқызы Мұсабаеваны шақырған едік. Гүлбақша Нұрмұқанқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді президент халықты осы референдумға келіп, бір кісідей қатысып, өз таңдауларын жасау туралы шақырған болатын. Осы референдум туралы толықтай тоқтала кетсеңіз, референдум дегеніміз не? Референдумды өткізудегі мақсат жайында. Көп рахмет. Қазіргі уақытта ең өзекті мәселе осы референдум. Әрине. Қалай бару керек, не істеу керек, не үшін қажет деген сұрақтар туындап жатыр. Оның ішінде әрине ең басты ұғым. Референдум деген не? Жалпы түсінік болу үшін референдум деген ол демократиялық институттың белгісі деп айтуға болады. Дәл қазіргі уақытта референдум ол әр Қазақстан республикасының сайлау құқығы бар азаматтарының мемлекетте, мысалы, саяси өзгерістер болып жатқанда, сонда халықтың ой-пікірі керек болғандықтан, біз барып дауысымызды беру керек. Не халық қолдайды конституция қазіргі уақытта енгізілетін өзгерістерді, не халық қолдамайды. Сондықтан өзіміз білеміз, тағы да көбінің естеріне салып кетейік. Біз қазіргі уақытта 30 жылдың ішінде, 30 жылдың ішінде емес, енді 95 жылы 30 тамызда біз барып референдумға дауысымызды бердік қой. Конституцияға. Атазанға. Атазанды қабылдады. Оның алдында біз 93 жылы 28 қаңтар, бірінші тұңғыш конституция болғанда біз парламентарлық мемлекет болғандықтан кейін жоғары кеңестің депутаттары дауыстарын берді. Содан біз демократиялық институтты енгізгеннен кейін өзіміз барып, өзіміз осы қазіргі уақытта қолданып жатқан конституцияға дауысымызды бердік. Сонымен барлық теріміз куәгер. Биылғы жылы қаңтар айында біздің мемлекетіміз, біздің халқымыз өте ауыр саяси оқиғадан өтті. Оның себептері ішінен де туған деп айтуға болады. Осы 3-4 айдың ішінде біздің қоғам, оның пікірлері, ойлары бірнеше өсті. Адамның ұлттық санасы, саяси санасы, құқықтық санасы. Мен өзім заңгер ретінде қазіргі уақытта мемлекетті басқарып жүрген Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа ризашылығымды білдіремін. Неге дәл қазіргі уақытта осы өзгерістер соншалықты қажетті. Сонымен бұрынғы дәстүрлі түрде тек қана заңмен енгізбей өзгерістерді. Халық түсіну керек, халық бару керек, халық дауысын берсін, халық жаны ашсын деген ой-пікірін президенттің мен қолдаймын. Сондықтан мен әрине референдумға барыңыздар деп айтқым келеді. Және осы жерде конституцияға сүйене отырып біраз сілтемелерді айтып кетейін. Конституция бойынша 91-ші баптың 1-ші тармағына сәйкес Қазақстан Республикасының конституциясына республика президентінің өз бастамасымен парламенттің немесе үкіметтің ұсынысымен қабылданған шешім бойынша өткізілетін республикалық референдум өзгертулер мен толықтырулар енгізу мүмкін дейді. Содан кейін қараңыздар, біздің конституциямыздың тағы да бір бабына мен сілтеме жасайын, халық білсін.
Конституцияның 30-шы бабының 2-шы тармағы бойынша республика азаматтарының мемлекеттік органдар мен жергілікті өзін-өзі басқару органдарын сайлауға және оларға сайлануға сондай-ақ республикалық референдумға қатысуға құқығы бар дейді. Сонымен құқықпен қолдану керек, әрине міндетті түрде қолдану керек деп ойлаймын. Әрине, енді мына конституцияға көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр ғой, толықтырулар мен өзгерістер. Енді бұл елімізге, өмірімізге, халқымызға қандай өзгерістер әкеледі деп ойлайсыз? Заңгер ретінде айтып кетіңізші. Ең басты біздің конституциямызда бүгінгі күнге дейін референдумға шейін біз 98 баппен қолданып жатырмыз. Сол біздің конституциямызға 33 бабына, оның ішінде екеуі жаңадан қабылданып жатыр. Мен осы екі жаңа бапқа сілтеме жасағым келеді. Ол қандай баптар? Ол 83 сызықша бір, және бізде 99 бап қосылып жатыр. Сонымен қараңыздар жаңа... Сол баптарға тоқтала кетесіз бе? Әрине, сол баптарға мен қазір тоқта кетем, және сіз жаңа айтқандай, Қазақстан Республикасының ең жоғары құндылықтары, Конституцияның бірінші бабының бірінші тармағында жазылған адам. Адам өмірі, оның өмірі, құқықтары мен және бостандықтар ең жоғары қазына. Сондықтан мен ең басты құндылық. Ең басты құндылық. Мен қуана халыққа жеткізгім келеді. Осы конституцияның жаңа ұсынып жатқан редакциясы бойынша 83-ші сызықша бірінші бабында адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы норма енгізілген. Қандай керемет. Керемет бап. Бізде көбіне ол деректі есептерде, ресми түрде біз біліп жатамыз, ондай тұлға бар деп. Көбіне орталықтарда, Астана, Нұрсұлтан қаламызда, Алматы қаламызда осы институт жұмыс істеп жатыр. Бірақ жергілікті біздің облысымызда біз жи-жи бұл институтпен жұмыс істемейміз. Сонда конституция бойынша қазір осы адам құқықтары жөніндегі уәкілдің оның өзінің жеке жұмысын жасау үшін көп конституция мүмкіндік беріп жатыр. Неге? Осы бап бойынша әсіресе екінші тармақшасы, ол өзінің жұмысына байланысты өкілеттік міндеттерін орындағанда, оның жұмысына ешқашан лауазымды тұлғалар және мемлекеттік органдар ешқандай қиыншылық жасамау керек. Оны олар бақылай алмайды. Осы норма міне конституцияда енгізіліп жатыр жаңа редакция бойынша. Сонымен біз жоғары саяси элита деп мәжіліс депутаттары, сенат депутаттары және жоғары саяси органдардың басқаратын тұлғаларды айтамыз ғой. Сол сияқты адам құқықтары жөніндегі уәкілдің ерекше саяси кепілдігі болады. Қандай керемет. Осындай міне жақсы бап. Содан кейін тағы да 99-шы бабында осы жерде нақты барлық теріңіз білесіздер, білмесеңіздер тыңдаңыздар. 5-ші маусымға дейін біздің мемлекетімізде конституциялық кеңес деген орган қызметін атқарады. Конституциялық кеңес деген ол не? Конституциялық кеңес деген орган конституцияның барлық нормаларын бақылайды. Және мемлекеттік органдар барлық органдар қандай да жұмыс атқарса, солардың нормативті құқықтық актілері және заңға тәуелді нормативті құқықтық актілері осы конституцияға сәйкес болады. Егер сәйкес болмаса, бұл нормалар бойынша, мысалы, депутаттар жеке хат жазады. Содан кейін конституциялық кеңес оны талқылайды. Ол конституцияға сәйкес пе, сәйкес емес пе? Әдәл қазіргі уақытта егер құрметті халық 5-ші маусым күні сайлау учаскелерге барып дауыстарыңыз бергенде не үшін бересіздер? Осы жаңа өзгерістер бойынша егер заңды жеке тұлға басқа субъектілер
Конституцияға сәйкес емес, әсіресе жергілікті мемлекеттік басқару органдарды нормалар, тікелей оның өміріне байланысты нормалар сәйкес болмаса конституцияға, әр азамат конституциялық сотқа барып, өтініш жазып, сол жердегі құқығы бұзылса, құқығын қорғауын сұрайды. Қандай керемет. Әрине, бұл нағыз демократиялық мемлекеттің институттары деп айтқын келеді. Сондықтан осы 99-шы бапта осы жайында біраз нормалар жазылған. Конституциялық кеңес қай уақытқа шейін жұмыс істейді, содан кейін конституциялық сот бекітіледі, соның механизмдері көрсетілген екен. Осында екі жақсы жаңа бап қабылданайын деп жатыр. Әрине. Тағы да айтып кетейін. Барлық теріңіз білесіздер. Аллаға шүкір, қазір осы референдумның арқасында көпшіліктің құқықтық сана сезімі оянады. Әрине, көп адамдар құқықтарын біле бермейді. Иә, және осы құқық қорғау механизм жайында қызығушылық пайда болады. Барлық теріміз тағы да білеміз, конституция деген не, әсіресе заңгерлер, заң саласында жұмыс дейтіндер. Конституция деген ол ең жоғары... ең жоғары мемлекеттің негізін қалайтын құжат. Бұл жерде көбіне құқыққа және жоғары билік органдарға және адам мен азаматтардың құқықтары мен бостандықтары сая және конституциялық міндеттері бекітіледі. Сондықтан бұл тарихи дерек емес. Баршаңызға естісеңіздер тағы да айтып кетейін. Конституция тарихи дерек болмағандықтан қазіргі уақытта ұсыныс қандай? Тұңғыш президент елбасы туралы, оның отбасына, оның сол уақытта атқарып жатқан уәкілік ерекше құқықтық мәртебесі туралы нормалар қазір тоқтатылады, оларды осы конституциядан алып тастайды. Бірақ тұңғыш президенттің тарихи ролі әрине Қазақстан үшін өте-өте маңызды. Осы жерді, осы мәселені дұрыс түсіну керек деп айтқым келеді. Сонымен қатар, қазіргі уақытта өте жақсы норма енгізіліп жатыр. Барлық теріңіз білесіздер, ол біздің президент бөліміне, осы президент және оның туыстарына байланысты жоғары мемлекеттік саяси органдары және мынау квази мемлекеттік органдарда ешқандай басшылық етуге олардың құқықтары болмайды. Осыған байланысты енді жеке нормативтік құқықтық актілер енгізіледі. Және өзіміз облыс орталықта отырмыз ғой. Қазіргі уақытта әсіресе елде халық ерекше сұрақ қояды. Мен не үшін дауысымды берем? Мен неге сену керек? Басқа жаңадан өзгерістер болу керек деген ойға. Сондықтан айтып кетейін, осы конституция бойынша, егер бұрынғы модель суперпрезиденттік республика болғанда, мемлекет басшысы, мынау елді басқаратын, әсіресе облыс әкімдерін тағайындап, солардың қызметтерін бақыласа, дәл осы өзгерістер енгізілген уақыттан бастап, президентте ондай өкілеттік болмайды. Көбіне осы жерде халықтың ұсынысы бойынша сайланатын депутаттар, елдің, жердің және әсіресе жергілікті өзін-өзі басқару институттарын дамыту керек деп, айтқан президенттің ойы және осы конституцияға енгізіліп жатқан өзгерістер және мен ойлаймын жақын арада конституциялық заң өзін-өзін басқару органдары туралы болашақта бізде заң болады деп. Сонда әрине халық түсінеді. Расында да бұл демократиялық өзгерістер деп. Иә, рахмет. Гүлбақша Нұрмұханқызы, енді мына конституция деп жатырмыз. Конституциялық сот деген не және конституциялық кеңестен қандай айырмашылығы бар? Соны айта кетіңізші. Көптеген демократиялық мемлекеттерде конституциялық сот ол құқықтық қатынастар мемлекетте дамыған
және осы мемлекеттің барлық субъектілерінің конституциялық құқықтары мен бостандықтарын, заңды мүдделерін қорғайтын бұл құқықтық институт деп айтуға болады. Сонымен қазіргі уақытта кезінде медиация басталғанда біздің барлық жоғары соттан бастап бірнеше пилоттық жоба енгізілді ме? Енгізілді. Қазір әр ауданнан бастап облыстардан және республикалық маңызы бар қалалардың соттарында барлық соттарда медиация кабинеттері бар. Егер адам сотқа бармай, медиаторға кіріп, бітімгерлік рәсімдермен қолдана отырып мәселені шешем десең, оның құқығы бар. Сол сияқты конституциялық сот, ол жаңадан қалыптасатын құқықтық институт, ол жерде ең басты олар нені қадағалайды? Олар қандай норма болса да, ол конституцияға сәйкес болу керек. Конституция ең жоғары заң күші бар құжат. Әрине, біз көріп жүрміз ғой, осы 30 жылдың ішінде әр түрлі бірнеше жағдайлар туындады ғой. Мысалы, қандай тұлғаларды айтам? Саяси тұлғалар, әлеуметтік тұлғалар, экономикалық тұлғалар. Сол бәрі біздің конституцияның екінші тарауында бекітілген ғой. Адам, оның тұлғалары, оның құқықтары, бостандықтары, 10-шы баптан 39-шы бапқа дейін. 29-шы баптың ішінде. Соған адам егер сондай сәйкес болмаған өзінің өмірінен басынан өткен жағдайлары болғанда осы сотқа барады. Жүгіне алады. Жүгіне алады, иә. Сондықтан енді қазір ерекше мамандар керек болады. Осы конституция бойынша және өзінің сот жүйесінде жұмыс атқарған тәжірибе бар тұлғалар енді қазір конституциялық сот қалыптасқанда әрине сондай мамандар қазір қажетті болып тұр деп ойлаймын. Халық референдумға барғанда неден үміттеніп бару керек деп ойлайсыз? Біз жаңа Қазақстан құру үшін не істеуіміз керек? Мен ойлаймын, қазір уақытта 30 жылдың ішінде біз әртүрлі жағдайлардан өттік. Шын айтқанда 30 жылдың ішінде әрине біз ойларымызды айттық, пікірлерімізді айттық, бірақ біз кеңес үкіметінен кейін құрылған тәуелсіз мемлекет болғандықтан бізде көбіне әсіресе саяси институттар сол кеңес үкіметіне кішкене ұқсас болды. Мысалы, Аманат партиясы. Аманат партиясы Қазақстан Республикасында осы жылдың ақпан айына дейін сондай жоғары саяси партия болып, көбіне осы партияның депутаттары парламентқа сайланды. Дәл қазіргі уақытта халық сезіп атыр, саяси жүйеде өзгерістер бар. Неге? Президент өзі осы Аманат партияның съезінде айтты, мен партияны басқармаймын. Менің партия жұмысына ешқандай, мынау негізі бұл нағыз классикалық президенттік республика. Нағыз классикалық президенттік республикада негізі президент атқару билікті басқарады. Сонымен осы кезден бастап қазір халық сезіп атыр. Расында да қоғамда өзгерістер болып жатыр. Сол өзгерістерге сену керек деген. Елге не керек? Елге су керек. Елге не керек? Елге жол керек. Елге не керек? Жұмыс керек. Қазір ауылды жерлерде жұмыс болмай, көбі қалаға көшіп жатыр. Осы жылдың ішінде көп ауылдар картадан жойылып кетті. Сондықтан мен өзімнің шын ниетімен айтқым келеді. Мен ойлаймын, дәл қазіргі уақытта адам өзінің ішінен, жүрегінен сұрақ қойып, жауап алу керек. Мен мысалы, өзімнің учаскеме не үшін барам? Мен өзім балаларымның және немерелерімнің бақытты болашағы, мықты Қазақстан болу үшін мен барам. Жаңа Қазақстан құру үшін. Жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Екінші республика жаңа Қазақстан үшін.
біздің өзіміздің рухани құндылықтарды сақтау үшін мен барам. Сондықтан қазіргі уақытта конституция бойынша 50%-дан астам осы сайлау құқығы бар азаматтар барса, біздің мемлекетімізде жақсы өзгерістер болады. Сонымен адам өз-өзін ояту керек. Осы жерде бір ерекше мысалы келтірейін. Австралия мемлекетінде сайлау, да, сайлауға қатысу, өз сайлау құқығын қолдану, ол құқыққа жатпайды екен, ол міндетке жатады екен. Қатыспайтын азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылады екен. Көрдіңіздер ме? Сондықтан мен ойлаймын, бізге ондай норма қажет емес. Әрине. Әр Қазақстан Республикасының азаматы өзінің сана сезіміне сүйене отырып, дауысын беруге келеді деп ойлаймын мен. Енді сіз тарихшы ретінде әрі мына қоғамға белсенді араласып жүресіз, заңгер ретінде және университетте сабақ беріп жатырсыз, тарихшы ретінде, бір басыңызда ғалым ретінде қанша міндеттерді атқарып жатырсыз. Және мына өзіңіз қазір тағы да Қазақстан халқы ассамблеясында да жұмыс жасап жатырсыз. Осы конституцияға енгізілген ең басты өзгерістер туралы айтып кетіңізші осы жерде. Ең бастысы қайсы деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, өзіңіздің жүрегіңізге жақын. Өте керемет, адамның жүрегіне қадалатын сұрақты қойып жатсыз. Мен ойлаймын, әлемде қазір ең құнды арасында да адам. Әрине. Адам. Сондықтан мен қуана таңғаламын. Осы жаңа бап 83-1. Адам құқтары жөндегі уәкіл. Ең сізге ұнағаны? Ең маған ұнайтын. Және осын айта отырып, мен тағда тыңдаушылардың жүректеріне бір керемет ойды салайын. Құқықтар мен бостандықтар мен қолдана отырып, ешқашан осы біздің жоғары заң күші бар деректе, конституцияда, 5 бапта бекітілген конституциялық міндеттерді біз ұмытпау керек. Әрине, оның бәрін оқып. Заңгер ретінде, қоғамдық қайраткер ретінде, ғалым ретінде, ең басты Қазақстан Республикасының азаматшасы ретінде айтқым келеді. 34-ші бап. Әркім Қазақстан Республикасының конституциясын және басқа заңдарын сақтауға, орындауға міндетті. Әрбір азамат. Әрбір азамат. Әркім деп жазылған осы бапта. Әркім. Азаматтығы бар, азаматтығы жоқ, шетел азаматтар. Әркім осы жерде, осы мемлекетте, қазіргі уақытта өмір сүріп жатқан, келіп кетіп жатқан. Сонда ең бірінші біз міндетімізді мойымызға алсақ, ол жоғары саяси құқықтық мәдениет. Содан кейін әрине біз құқықтарымызбен, бостандықтарымызды, заңды мүдделерімізді, әрине оларды дамытуға біз осы мәдениетпен қолдана отырып, мүмкіндіктеріміз бар, болады, деп айтқым келеді. Өте керемет. Енді қазір Күлбақша Нұрмұқанқызы, сіздер енді мына штабтың, облыстық штабтың референдум бойынша мүшесі ретінде халықпен кездесуде жасап жатырсыздар көп деген. Кездесуде халықты қандай сұрақтар мазалап жатыр? Көбіне көпшілікпен кездескенде олардың беттеріне қарағанда, олардың тыңдаған сұрақтары мойыма асқанда, халықта ішінде сенуге бола ма деген бір ерекше сезім бар. Неге? Біз 30 жылы өмір сүрдік, 30 жылы сендік, бірақ қазір айтып жатырмыз, бізге қайтадан өмір сүр керек, бізге енді жаңа Қазақстан құру керек. Сонда біз 30 жылы не істедік, қандай өмір сүрдік деп кейбіреулер сұрақ қойып жатады. Сондықтан мен айтқым келеді, кезінде 19-шы ғасырда 30 жыл ғана өмір сүрген біздің ғалым Шоқан Уәлиханов
қысқа өмір сүрсе де, сот жүйесі туралы бір еңбегін қалдырып кеткен. Сонда ең ақылды ой мындай. Заңды қабылдағанда халық үшін заңды қабылдау керек деген. Сонда дәл қазір уақытта мен осы конституцияға бірнеше рет енгізілген өзгерістер есімде, әсіресе 21 мамыр 2007 жылы бізде көп деген өзгерістер енгізілгенде, онда көбіне жоғары саяси органдар, парламент, үкімет, президентке байланысты көп деген өзгерістер енгізілді. Бірақ ол жерде адамның құқықтары, бостандықтары, демократиялық институттар жайында аса әңгіме болған жоқ. Сонда мен ойлайым, мен сезем, мен сенем, дәл қазіргі уақытта осы өзгерістер Шоқан айтқандай. Халық үшін. Халық үшін. Әйтпесе халықты неге референдумға шақырып атыр? Сана сезімді ояту керек. Әр адам. Мынау бізде рухани жаңғыру, болашаққа бағдар деген, биылғы жылы 5 жылдығын тойладық 12 сәуірде. Сонда прагматизм деген жаңа бір қағида бар. Конституцияға өзгерістер оқыңыздар. Сол қайсы сіздің жүрегіңізге жылы? Сол үшін барып дауыстарыңызды беріңіздер. Өздеріңіз, өз құқықтарыңызбен қолдаңыздар деп айтқым келеді. Гүлбақша Нұрмұқанқызы, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жеткен екен. Осылай студиямызға келіп, референдум туралы халықпен, халыққа жеткізгеніңіз үшін маңызды дүниелерді мен сізге алғысымды білдіремін. Рахмет. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Әмен, көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.kizet.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.